Қазақстан армиясы келісімшарт бойынша жалдамалы сарбаз сардарлар арқылы кәсіби деңгейін көтермек. Осы мақсатта Алматыда үгіт-насихат жұмыстары көпшілік жүретін орындарда басталып кетті. 19 жастан 35 жасқа дейінгі барлық ер азаматтарға үгітшілердің айтуынша 75 пен 150 мың арасындағы айлық уақытылы төленіп тұрады. Мемлекет есебінен тұрғын үймен қамтамасыз етілмек. Ақылы бөлімдерде оқитындардың оқу құнының 50% төленеді екен. Бұл шара арқылы жұмыссыздықты жоюмен бірге армияны да күшейтеміз дейді қорғаныс істер басқармасының офицерлері. Мировой опыт уже доказал. Әлемдік тәжірибе кәсіби әскердің тиімділігін дәлелдеді. Экономикалық тұрғыдан өзін-өзі ақтаған. Біз осы кәсіби қарулы күш құруға ақырындап көшудеміз. Бірден емес, алда үлкен меже бар. Бүгінгі шараны соның алғашқы қадамы деуге болады. Следующим этапом. Уақытша жұмыстар жасап, нәпақасын тауып жүрген Асхат бүгінгі шара іздегенге сұраған болды дейді. Ол әскер қатарына барамын деп бірден шешті. Азаматтық борышын шекарада өтеген жігіт әскери өмір өзіме ұнайды дейді. Сондай-ақ күн көру үшін бұндай мүмкіндікті қалт жібермек емес. Гражданкада енді жұмыс табу енді қиын ғой енді ол. Қазір таныс керек, андай мындай дегендей көбейіп кетті. Мамандығым мұнайшы, оператор. Бірақ ол жаққа мен бара алмаймын қазір мен ол. Ақша сұрайды өткен. Запастағы подполковник Дәулет Жұмабеков кәсіби деңгейі жоғары армия жасақтаудың күрделі екендігін айтады. Кезінде баспанасы запастағы сардарлардың бомжатты ұйымын құрған Жұмабеков қазіргі заңға сәйкес әскерилер зейнетке шыққан кезде далаға қалып жатады дейді. Бұл шара әскер қатарында жетіспеушілік болғасын жасалып отыр. Өйткені қазір отан қорғаушылардың мәртебесі тым төмен, сондықтан азаматтардың дені сапта тұруға ынталы емес деген пікірде. То обстоятельство, что часть из них призвана пока. Жартысы, я болмаса әскерилердің барлығы келісім шартпен әскер қатарына шақырылса да қарулы күштер кәсіби болады деуге болмайды. Ешкім қоғамнан тыс өмір сүрмейді. Сапқа тұруға ер азаматтар көшеден ауылдан келеді. Біздегі білім сапасының төмендігін ескерсек, жуық арада жоғарғы деңгейдегі кәсіби әскер жасақтау қиын. Общим низким уровнем. Ұйымдастырушылар бұндай шаралар көпшілік орындарда өз жалғасын әлі де табатындығын айтады. Ниеттіміз деген 19 бен 35 арасындағы ер азаматтарды әскер қатарына ала бермек. Алдағы уақытта Қазақстан қарулы күштері жылына екі рет әскерге шақырылатын сарбаздардан бас тартулары мүмкін.